Шымкент қаласының полицейлері жол жүру заңын бұзған жас жігітті ұстады. Бейбітшілік даңғылының бойында түнгі рейд кезінде полиция қызметкерлері арнайы дауыс пен жарық беретін құрал орнатылған Lada Priora автокөлігін байқап тоқтатады. Тексеру барысында көлікке расында да Ezgu деп аталып кеткен жарық және дауыс беретін құрал орнатылған екен. Бұған қоса рөлді басқарып отырған азаматтың жүргізуші куәлігі де жоқ. Осыған байланысты екі бап бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, полиция қызметкерлері Lada көлігін ақылы айыптұрағына жеткізді. Енді бұл азамат көлікті құжатсыз басқарғаны үшін және тыйым салынған құралды орнатқаны үшін заң алдында жауап береді. Автокөлікке қатысты тағы бір оқиға Төлеби ауданында тіркелді. Жыл басынан бері бірнеше тұрғын жергілікті полиция бөліміне шағымданып келген. Аталған азаматтар өз арыздарында есіктерінің алдында тұрған автокөліктерін белгісіз азамат заңсыз иемденіп кеткені туралы көрсеткен. Жедел іздестіру барысында полиция қызметкерлері 21 жастағы жергілікті тұрғынды ұстады. Оған автокөлік ұрлаған деген айып тағылып отыр. Тергеу барысында бұл күдік расталды. Төлеби аудандық ішкі істер бөлімінің басшы құрамымен шұғыл тергеу тобы құрылып, жедел іздестіру нәтижесінде 1995 жылы туылған Д есімді азамат құрықталған болатын. Осы азаматтың қазіргі таңда 5 қылмыс жайтына қатыстылығы бар екені анықталып, тергеп-тексеру амалдары жүргізілді. Айта кету керек, 21 жастағы ұсталған жігіт бұған дейін сотты болып үлгерген. Қазір осы факті бойынша қылмыссыз қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Оңтүстікте күн ысығалы бері құтқарушылардың жұмысы көбейді. Төтенше жағдай департаментінің мамандары суда шомылатындарға судағы қауіпсіздігі ережелерін үйретуде. Таяуда осындай түсіндіру шараларының бірі Сырдария өзенінің жағалауында өтті. Сүңгуірлер отбасымен демалып отырған азаматтарға барып, қауіпсіз демалыс балаларға атты акцияның басталғанын айтты. Түсіндіру жұмыстары кезінде құтқарушылар суға шомылудың ережелері мен сақтық шараларын ата-аналар мен жастарға қайта-қайта пысықтап тапсырды.